Достар, сіздермен ойнап тұрған мен досым Махане. Біз қазір түнгі влог түсіретін боламыз. Иә. Атамыз екеуміз Сити Плюске кетіп бара жатырмыз. Иә, біз атамыз екеуміз Сити Плюсқа келе жатырмық. Бұл түн қазір сағат 8:40 сонда, иә, бағана көрген уақытты сағатты дегенде. Достар, қазір дала қараңғы. Таңғы 8:40 деп ойламаңыздар. Бұл кешкі. Біз қазір Сити Плюсқа кіреміз. Мына жақта адам аз. Сити Плюсы. Дәрі алуға кетіп бара жатыр. Иә, атама дәрі алуға. Бә, қазір мен мына жақта кірген соң қысамын ғой деймін, иә. Достар, ата, мен ана жаққа мамаға бара берейін. Жүре, бар, бар. Аха. Бар. Киім шешті сағат ерлік бересің ба? Аха. Ата, сосын сен келесің, иә? Келемін ғой мен. Достар. Міне кірдік. Кірдік, достар. Бәрі болды. Ха? Мыжыма, осыны апарып қой. Ә. Мыжыма дейін. Достар, міне біз кірдік. Енді мына жақта бәрі көрінеді. Достар, кеттік. Міне біз келдік бутикқа да. О, привет. Жасу, қалайсың? Жақсы. Кел, Жасу. Міне. Міне Жасу. Не істеп жатсың? Видеоға түсіріп жатырмын. Достар, міне біз Сити Плюсқа да келдік. Ата мен ата дәрі алуға келген. Міне, достар, бұл Сити Плюс, бұл біздің биту. Ой, бютик деппін ғой. Бутик дегенде, иә. Бютик деп. Ғой. Достар, бұл ненің аты Сәуле. Бұл бутиктің аты Сәуле, қазір көрсетемін мен. Әлихан, тоқта. Мен сендердің үйлеріне қонамын. Не үшін? Сен барасың ба үйге біздің? Жоқ. Ондай. Мен қонамын. Жүр, бізбен ата үйіне қонасың ба? Иә, қонамын. Достар, короче, достар, мынау да бізбен қайтатын болады, мынау қарындасым. Бә, біз қазір супакқа кіріп жатқанбыз. Супак? Иә, білмеймін. Жай, достар, Сау болыңыздар. Бұл мен видеоны аяқтайын, иә. Сау болыңыздар, сіздермен болған мен Дүйсенбай, иә. Және де дей салайын, және де Дүйсенбай. Давайте. Пока. Пока, бай.